Елімізде көгініс қымбаттап жатыр. Айналдырған бір аптаның ішінде картоп пен сәбіз 40 қабаттың құны 50-60 теңгеге көтерілген. Саудагерлер алдағы күндері тағы да бағасы өсетінін айтады. Ал депутаттар азық түлік пен көгініс бағасына қатысты үкіметтің қолға алған шарасы түкке жарамай отыр деп сын қалды. Сенаторлардың сөзінше бағаны тұрақтандыру үшін тауар құнына шектеу қойып қатаң бақылауға алу қажет. Бұрын азан-қазан болып жататын Қызылжардың көтерме базары қазір қаңырап бос қалғандай. Өйткені мұнда келіп жатқан тауар жоқ. Жергілікті бағбандар биыл көкөністің мол өнім бергенін айтады. Бірақ бағаның көтерілуін күтіп көбісі қорға сақтап қойыпты. Енді тапшылық кесірінен айналдырған бір аптаның ішінде Петропавлда картоп 50 теңгеге, сәбіз 60 теңгеге қымбаттаған. Жол шығынының көбеюіне байланысты оңтүстіктен көкөніс жеткізу тиімсіз. Салер қымбаттаған үшін оны алып барамаймыз. Потому что үстіне 50 теңге, 60 теңге қосылып кеткеннен кейін ол тауардың бәрі қымбатқа айналады. Сол үшін біз оны әкелемаймыз да апарамаймыз. Әкелсек те уже базарда өту қиын болып отыр. Еліміздің батысында да азық-түлік пен көкөніс бағасы күн санап қымбаттап жатыр. Оралда ай басында келісі 180 теңгеден сатылған картоп қазір 220 теңгеге жеткен. Ал сәбіз бен 40 қабатқа саудагерлер 50 теңге қосып келісін 250 теңгеден сатуда. Жергілікті билік көкөніс бағасын реттей алмай отырғандарын мойындайды. Бірақ оны қуаңшылық пен тыңайтқыш бағасының көтерілуінен көреді. Мамыр айында сосын шілде тамыз айларында 40-тан асатын ыстықтар деген өз септігін тигізіп отыр. Өнімділік төмендеуіне картоп көкөніс бақша өнімдерін өсіруге қажетті тыңайтқыштардың пестицидтердің құндары өсуі бұның бәрі айналып келгенде мына өндірілген өнімнің өзіндік құнының өсуіне әкеп соқты. Жыл басынан бері елімізде сәбіз бағасы 45%, картоп 38,5% қымбаттаған. Күнбағыс майы соңғы 10 айда 10,9% өсіпті. Пияз бен қанттың бағасы ай сайын қымбаттап отырған. Бұл ұлттық статистика қорының дерегі. Азық-түлік бағасын ұстап отыра алмай отырған үкіметке сенаторлар да өкпелі. Депутаттар осы уақытқа дейін қабылданған шаралардың бірде-бірі түкке жарамады деп отыр. Үкімет бағаны екі тәсілмен тұрақтандыруға тырысып жатыр, бірақ айтарлықтай нәтиже жоқ. Біріншісі 6%-мен кәсіпкерлерге несие беру арқылы, бірақ оған да көп кәсіпкерлердің және шаруа қожалықтарының қолы жетпей отыр. Екінші азық-түлікті төмендетілген бағамен сататын әлеуметтік дүкендер арқылы. Бұл дүкендердің саны аз, ішкі нарықтың толымы қамтамасыз ете алмайды. Сондықтан да бұл тәсілдер нарықтағы бағаны көп әсерін тигізе алмай отыр. Сенатор қымбатшылық қыспағынан құтылу үшін азық-түлік құнына шектік баға қою керектігін айтады. Жергілікті билік бағаға қатысты бақылауды күшейтіп, тауар құнын көтергендер қатаң жазалансын деп отыр. Айта кетелік, осы уақытқа дейін шарасымыздың көбісін сырттан тасып келеміз. Азық-түліктің 70% импорт, қалған 30% ғана отандық өнім. Жаңалық Ақаш, Мейрамбек Симанов, КТК.